Енді имам Абу Хамид Аль-Ғазали рахмаһуллаһтың келесі қарастырған мәселесі күнделікті тіршілікке, өмірге байланысты тағамнан кейінгі. Енді ол адам тамақ жеп, қарны тойғаннан кейін әлгі қарастыратын, ойына келетін мәселе, ол да болса ан-никах, яғни некелесу мәселесі. Адам тамақ жеп, қарны тойғаннан кейін үйленгісі келеді, екінші мәселені ойластыра бастайды. Ол да болса никах мәселесі. Яғни екінші кітап, немесе екінші бөлім, бұл әдәбу никах, жалпы некеге байланысты ер мен әйелдің арасындағы мәселелер. Құранда Аллаһ субханаһу ва тааля бірнеше аяттарда адамдарды некелесуге қызықтырады. Құранда Аллаһ субханаһу ва тааля Нур сүресінде «Уәнкихул айяма минкум», яғни сол қолдарыңдағы қыздарыңды үйлендіріңдер деп Алла субханаһу ва тааля бұйырады. Және Бақара сүресінде «Фәлә тәғдулуһунна янкихна әзуәжаһун», олардың үйленуіне кедергі келтірмеңдер дейді. Кедергі келтірмеңдер дейді. Және Алла субханаһу ва тааля өзінің елшілерін мақтаған кезде «Уәләқад әрсәлна русулан мин қаблика ва жаәлна ләхум әзуәжа ва зүррия», біз сенен алдында елшілер жібердік, және олардың әйел балашағалары болды дейді. Әйел балашағалары болды. Алла субханаһу ва тааля бұл жерде яғни жалпы пайғамбарларды мақтап, және пайғамбарларға өзінің берген жақсылықтарын айтып жатыр. Ондай болатын болса, адамның әйел балашағасы болуы, бұл да Алла субханаһу ва тааляның оған берген жақсылығы, оған берген нығметі болып табылады. Және сондай-ақ Алла субханаһу ва тааля Фұрқан сүресінде Рахманның құлдары деген атаққа ие болған өзінің сүйікті құлдарының сипатын келтірген кезде «Уәллазина яқулуна раббана хаб лана мин азваджина ва зурриятина қуррата аъюн», олар Алла тағаладан «Я Алла, біздің әйелдерімізді, жұбайларымызды және ұрпақтарымызды көздеріміздің қуанышы ет» деп сұрайды дейді. «Көздеріміздің қуанышы ет» деп сұрайды дейді. Яғни оларда әйел балашаға бар. Олар да Алла субханаһу ва тааляның сүйікті құлдары. Бұл яғни Құранда келген кейбір некеге қатысты, некелесудің абзалдығына қатысты аяттар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямнан да бұған қатысты бірнеше хадистер келген. Сол хадистерден Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: «Ан-никаху суннати, фаман рагиба ан суннати фалайса минни», немесе «Фаман рагиба ан суннати факад рагиба анни», некелесу менің сүннетім, кім менің сүннетімнен бас тартса, менен бас тартыпты деді. Және басқа бір риуаятта «Фаман рагиба ан суннати фалайса минни», кім менің сүннетімнен бас тартатын болса, менен емес деген сөзді айтқан. Және Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтады: «Мен истатаа минкум аль-баата фалятазаввадж», кімнің шамасы келсе үйленсін дейді. Сендерден кімнің шамасы келсе үйленсін. «Фа иннаху агадду лил-басар ва ахсану лил-фардж», себебі үйлену адамның көзін сақтауына және әуретін зинадан сақтауына көмектеседі. «Ва ман лам йастатиъ фа алейхи бис-саум фа инна-с-саума лаху вижа», енді кім үйлене алмаса, үйленуге шамасы келмесе, онда ораза тұтсын, ораза оған қалқан болады дейді. Яғни бұл хадис те жалпы үйленудің абзалдығын білдіреді. Және Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің тағы бір басқа бір хадис шарифінде «Күллу амал ибни адама янқатиу илля саляс», адам баласы дүниеден өтетін болса, «Иза мата ибну адам инқата амалуху инқата анху амалуху илля мин саляса», адам баласы дүниеден өтсе үш амалынан басқа амалдар тоқтайды дейді. Соның бірі «Уәләдун салихун ядауля», артында қалған сол үшін дұға жасайтын ізгі баласы дейді. Ізгі баласы. Әлбетте ізгі балаға адам, ізгі ұрпаққа үйлену арқылы қол жеткізеді. Ондай болатын болса, бұл да үйленудің абзалдығын білдіреді. Умар радиаллаху анхуден келген сөз бар: «Ла ямнау минан никахи илля аджзун ау фуджур», адамды некелесуден тосатын тек қана әлсіздік, немесе оның күнәһарлығы дейді. Оның күнәһарлығы, яғни мысалы бір адам
өмір бойы зинада жүр, үйленуге ешқандай мұқтаждық сезініп жатқан жоқ, ол адам үйленбеуі мүмкін. Немесе адам үйленуге әлсіз болатын болса, сол кезде үйленбейді деді. Басқа жағдайда адам үйленуі керек деді. Үйленуі керек. Имам Суфиян ибн Уяйна рахимахуллах айтады: "Кәсрату ниса лейсат мин ад-дунья, лианна Алия радиаллаху анху кана азхада асхаба расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям ва кана лаху арбау нисва. Фан-никаху суннатун мадия ва хулуку мин ахлақи ал-анбия". Адамның жұбайының, жұбайларының көп болуы ол оның бір дүниеге беріліп кеткендігін білдірмейді. Лейсат мин ад-дунья, дүние ісінен емес деді. Яғни мағынаға дүниеге беріліп кету, ол адамның дүниеге махаббат қойғандығының көрінісі емес деді. Өйткені Али радиаллаху анху, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сахабаларының ішіндегі ең көбірек зухуд жасайтындарынан еді деді. Және оның төрт әйелі болды. Үйлену сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан келе жатқан сүннет, және хулуқун мин ахлақил анбия, пайғамбарлардың мінезінен, пайғамбарлардың әдеп ахлақынан дейді. Али радиаллаху анхудың жалпы бірнеше әйелі болды, бірақ біздің білетініміз көптеген әйелдер жалпы соны мысал ретінде алады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның күйеу баласы Али радиаллаху анхудың өзі де Фатима анамыз дүниеден өтпейінше екіншісін алған жоқ қой, сол үшін менің дүниеден өткенімді күт, егер дүниеден өтіп кетіп жатсам, одан кейін қалағаныңша ала бер деген сөзді айтады. Енді жалпы Али радиаллаху анху де негізі басқа жағдайлар болды, одан кейін енді үйленемін деген кезде, үйлену мәселесіне мысалы қол тиіп ол уақытта жалпы енді ислам мемлекетінің енді құрылып келе жатқан уақыты, көптеген шайқастар болды, тағы да басқа да жағдайлар болды. Кейін үйленемін деген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға барды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам енді бұл Фатиманы ренжітеді ғой деген сөзді айтты. Сөйтіп Али радиаллаху анху үйленген жоқ. Енді бұл жерде бұл негізінде, яғни жалпы мысалы қайнатасының күйеу баласына кедері келуіне, келтіруіне ешқандай дәлел болмайды. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам жалпы өзінің жақында дүниеден өтетіндігін және өзінен кейін ең бірінші пайғамбарымызбен қауышатын Фатима анамыз екендігін білді. Сол бірде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Фатима анамыздың құлағына сыбырлады, білесіздер. Біріншісінде қайғырды, кейін күлді, кейін сұраған кезде айтты: "Жақында мен о дүниелік боламын" деді. Сол кезде қайғырдым, кейін артымнан ең бірінші баратын сенсің деді деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам біледі. Яғни Али радиаллаху анхуге енді сәл күте тұрсаң, енді бұл енді аз ғана өмірі қалды, сол аз ғана өмірінде енді сөйтіп бір ренжіп қиналмай ақ қойсын деген сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сөзді айтқан еді. Фаваидун никах. Енді келесі мәселе бұл некеден, немесе некенің пайдалары. Бірінші пайдасы бұл адамның артынан ұрпағының қалуы. Яғни оның ұрпағы баласы болу арқылы жалғасын табады. Бұл яғни бірінші жалпы некеден келетін пайда. Енді некелесу, яғни осы бірінші пайдасының өзі төрт мәселеде көрінеді дейді. Немесе төрт себеппен жалпы адам үшін пайда болып есептеледі дейді. Ең біріншісі дейді Имам Мухаммед аль-Газали айтады: "Ва хуа адаққул вужуху абъадуха ан афхамил джамахир". Яғни ең сондай бір нәзік мәселе дейді. Көп адамдар бұл нәрсені біле бермейді дейді. Оны тек қана көкірек көзі ашық болған адамдар біледі дейді. Мынандай мысал келтіреді. Алла субханаһу ва тағала мысал дейді, жалпы егер бір адам, мысалы қожайын, өзінің құлын шақырып алып, қолына дәнді ұстатса, міне мысалы мынау бидайдың дәні, міне мынау жерді жыртатын, бағанағы суаратын, соны бағанағы мынау өгіз, мынау тырмаң, тағы да басқа жерді қазатын кетпенің деп қолына керекті құрал сайманды ұстатса, қолына нені берсе,
дәнді берсе барды, мынандай жерді жыртып, сол жерге осы дәнді ектесе, құлы оны тыңдамастан алып, мысалы, қолындағы дәнді шашып жіберсе, пайдаланбаса, әлгі құрал саламанды пайдаланбайтын болса, бұның үкімі қалай болады? Әлбетте ол қожайынның алдында кінәлі, қожайынның алдында жалпы қате іске бой берген адам болып табылады дейді. Енді үйленбеген адам да тура сондай дейді. Үйленбеген адам тура сондай. Алла субханаһу ва тааля мысалы оны бедеу еткен жоқ, оның беліне бағанағы ұрпағын берді. Яғни ол бағанағы үйленуге бір әлсіз, үйленуге шамасы келмейтін адам емес. Одан кейін Алла субханаһу ва тааля оған нисаукум харсул лакум, әйелдерің сендердің бағанағы егін егетін орындарың деп Алла субханаһу ва тааля оған әйел жаратып берді. Енді ол сол дәнді былайша айтқанда егіп жеміс алмайтын болса, ол Алла субханаһу ва тааляның берген сол нығметін пайдаланбаған болып табылады. Яғни бұл адам негізі қателікке бой берген адам болып есептеледі дейді. Екіншіден, адам үйленіп ұрпақ сүю арқылы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның махаббатына ілігеді және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның үмбетінің көбеюіне себепші болады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үйленіңдер, көбейіңдер, мен үмбетімнің көптігімен мақтанамын деген еді. Және сондай ақ адам үйлену арқылы ертең артынан дұға жасайтын ізгі ұрпақ, ізгі перзент қалдырады. Егер әлбетте тәрбиесін дұрыстап беретін болса. Және төртіншісі, талабу шафаа би маутил валади сагир иза мата қабла. Сол Алла субхана ва тааляның берген перзенті ол адамнан алдын шетінеп кетіп жатса, мысалы жастайынан, немесе қайтыс болып жатса, ертең Алла субхана ва тааладан өзінің ата анасы үшін шапағат сұрайды. Шапағат сұрайды. Яғни ол да былайша айтқанда ол адам үшін Алла тағаланың берген бір пайдасы болып табылады. Бұл яғни бірінші пайда осы төрт нәрседе көрінеді екен. Біріншісі, Алла тағала саған дән берді, сол сен дәнді бағанағы егіп жеміс көруің керек. Екіншіден, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның үмбетін көбейтесің. Үшіншіден, артыңда сен үшін дұға жасайтын ізгі ұрпақ қалады. Төртіншісі, егер Алла басыңа сондай тағдырды жазып, сенен алдын о дүниелік болып жатса, ертең қияметте сен үшін шапағатшы болады. Енді екінші пайдасы, ат-тахассун мина шайтан, яғни шайтаннан сақтану. Әлбетте адам шайтан адамның шахуатын қоздырады, көз зинасын итермелейді және шынайы зина, яғни бағана төсекте болатын зинаға адамды түсіруге әрекет жасайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям кім үйлене алмаса, үйленуге шамасы келмесе, онда фаалейхи бисаум, ораза тұтсын деді. Имам Абу Хамид аль-Ғазали рахматуллаһи айтады, адамның шахуаты күшейіп, оған қарсы тұратын тақуалығы болмаса, онда шахуаты оны күнә істерге, арсыздыққа итермелейді дейді. Ал егер жүрегінде тақуалығы болатын болса, тақуалығы оны сол көзін сақтауға, зинаға түспеуге шақырады. Адам көзін сақтау үшін не істейді? Ода тақуалық бар. Көзін сақтау үшін, зинаға түсіп қалмау үшін ораза тұтады. Көзін сақтайды. Бірақ Имам Абу Хамид аль-Ғазали рахметуллаһи айтады, бәрібір адамның жүрегі сол нәрсені қалап тұрады дейді.